Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастығы ұйымының Астанадағы бағдарламалар кеңсесін 4 жыл бойы басқарған Наталья Зарудна дипломатиялық өкілдігінің аяқталуына орай қызметіне кетті. Бүгін Ақордада еліміздің мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіхалықова елшімен жүздесіп, ортақ мақсаттағы көп жылғы еңбектің түйінін жасады. Наталья Заруднаның пайымдауынша, Қазақстан мен Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының арақатынасы нығайып, жаңа деңгейге көтерілді. Тех қана өткен жыл ішінде әртүрлі бағыттағы 62 жоба жүзеге асырылды. Ол миграция, экономикаға қатысты мәселер. Әсіресе гендерлік саясат бойынша сізбен жұмыс деген ұнады. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының арқасында Қазақстанның тәжірибесі өзге елдерге де жетіп жатыр. Қазақстанның төрағалығы аяқталғаннан кейін елдің қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына деген назары шыны керек бәсеңдеп қалған еді. Бірақ 4 жыл ішінде бірлесе отырып, біз 200-ден аса ортақ жобаны іске асырдық. Елдің бар өңірін аралап, әр саладағы 16 мыңға тарта адамға семинарлар өткіздік. Ақпаратқа қол жеткізу туралы заңмен 4 жыл бойы еңбектендім. Ең бастысы мемлекеттік органдар мен азаматтық қоғам арасында сенім орнаталдық деп ойлаймын. Алдағы уақытта да Қазақстан мен ОБСЕ бірлесіп, талай күрделі мәселелерді шеше алады.